Қызылорда облысы Арал ауданында қуаңшылықтан малдары көтерем болып, кейбірі қырылып қалған шаруаларға Болат Өтемұратов қоры 200 миллион теңге көмек берді. Бұл қаржыға жем-шөп алынады. Малға азық ретінде берілетін материалдық көмекті 800-ге жоқ тұрмысы төмен отбасы алады. 200 миллион теңгеге 900 тонна арнайы жем-шөп әзірленеді. Айта кетейік, өңірде бір айдың ішінде су мен шөптің жетіспеушілігінен 600-ден артық мал қырылып, көбі көтерем болып қалған еді. Бұл жем азық бірінші қарашадан сәуір айының соңына дейін жетуі тиіс. Ауданға су жеткізу үшін Сырдария өзені бойындағы су қоймаларында тіреуіш құрылғылардың деңгейін көтеру жұмыстары жүргізіледі. Тағы алыс аудандарға су жеткізу үшін су таситын және шөп шабатын техникаларды алдыртамыз.